Армысыздар, 24 кейзет арнасының эфирінде Пранет бағдарламасының кезекті шығардыма. Әдеттегідей жаңа технологиялар, концепттер мен гаджеттер жайлы. Жаңа жыл қарсаңында біз адамзаттың қызығушылығына көз жүгіртеміз. Ол үшін Google-дың бетіне үңілу керек. Қолданушылары іздегендердің әлемнің еңірі іздеу жүйесінен тапқан. Адамзат қашанда ізденісте, міне осы мақсатта біз көптен бері Google-ды қолданып келеміз. Биылда әлемдегі жағдайлар қолданушыларда бей-жай қалдырған жоқ. Іздеу жолағына көбіне қайғылы оқиғаларға байланысты сөздер енгізілген. Бірақ соның ішінде көңіл көтерерлік жаңалықтармен бөлісеміз. Қысқы мейрамдарды атап өтіп, жаңа жылға аяқ басқан халық ақпан айындағы Оскар кино академиясының жүлдесіне қызығушылық танытыпты. Сол уақыттан бері 406 миллион сұрау түскен. Көбіне номинант фильмнің атауы бойынша іздеу салған. Мәселен, Бёрдмен, Снайпер немесе актерлер есімі Риз Уизерспун, Джулиана Мур, Брэдли Купер көп кездеседі. Жалпы сұрақтар да іздеу жолағына көптеп енгізілгенін айту керек. Мәселен, екінші дүниежүзілік соғыс уақытында Оскар қандай болды? Снайпер фильміне қанша Оскар бұйырды? Және Бёрдмен фильмі не жайлы? Айтпақшы, сол ақпан айында көйлектің түсіне қатысты бір тоқтамға келе алмаған халық оның суретіне үңілді. Сөйтіп қолданушылар екі топқа бөлінді. Бірі ол ақ және алтын түсті десе, енді бірі қара мен көк аралас деген. Жолақты көйлектің суреті түрлі әлеуметтік желі мен мессенджерлер арқылы эпидемия секілді тез тарады. Тіпті саясаткерлер мен жұлдыздар да көйлектің түсіне қатысты ойларын айтып жатты. Нәтижесінде ғалымдарға іскер аласуға тура келді. Нейробиологтар мұның сыры оптикалық иллюзияда деді. Яғни жарық дұрыс бағытталмаған, және сурет өңдеуден өткен. Сонымен көйлек көк түсті, ал жолақтар түсі қара екен. Трагедия мен үміт. Егер тарқатып айтар болсақ, бұл сәуір айында іздеу жолағына 85 миллион мәрте терілген тақырыпқа айналды. Непал, 2015 жылы, сәуірдің 25-і. Жергілікті уақыт бойынша таңғы 11:56-да 8.1 балдық жер сілкінісінің нәтижесінде мыңдаған үй ғирап Эвересттің шыңынан қар көшкіні жүрді. Сол кезде 9000-нан астам адам опат болған еді. Бұл трагедия. Төтенше жағдайдан соң бір сағаттың ішінде сол жер сілкінісінен зардап шеккендерге қандай көмек керек деген сұрау түсті. Міне, үміт дегеніміз осы. Жер бетінде біреудің қайғысына ортақтасып, қолынан келгенін аямайтын адамның бар екендігіне көз жетті. Ал көктемнің соңы мен жаз мезгілінің басы жанжал және экономика мен есте қалды. Қызық жайт, Қытай қор биржасындағы құлдырау мен Грекиядағы дағдарыс басты футбол ұйымы саналатын FIFA-дан қарағанда халықты аз толғандырған екен. Нақтылайтын болсақ, сәуір айында футбол шенеуніктерінің алаяқтығына қатысты 42 миллион мәрте сұрау түскен. Маусым айында Шанхай қор биржасы 12 миллион адамды қызықтырса, Грекиядағы дағдарыс пен көмек деген сұрау шілде айында 35 миллион мәрте терілген екен. Ал қыркүйек басқа оқиға мен есте қалды. Ұлыбритания патшайымы неміс автоөндірісінің көрсеткішінен асып түскен. 2015 жылдың 9-шы қыркүйегінде, екінші Елизавета Британ монархиясының билік басында ең ұзақ отырған өкіл атанды. Міне осы жайт ескерусіз қалған жоқ. Әлемнің 100 миллион тұрғыны іздеу жолағын басқан екен. Сол қыркүйек айында немістің Volkswagen концертіне байланысты дау туындады. АқШ-тың қоршаған ортаны қорғау агенттігі дизельді қозғалтқышты басқару бағдарламасы тек сынақ барысында толық қуатта жұмыс істейді деді. Осыған қатысты жанжал 12 миллион адамның қызығушылығын тудырған екен. Енді қазан айынан хабар беретін графикті ұсынамыз. Күзде NASA ғалымдары Марс бетінде судың іздерін тапқан еді. Бұл аталған планетаға жерден тыс өмір іздеу үшін экспедиция жіберуге әсер ететін фактор. Іздеу жолағына енгізілген 10 миллион сұрау. Марсқа дейінгі ұшу уақыты жайлы болған. Жер мен Марстың ара қашықтығы. NASA ғалымдар Марстан не тапты? Марстағы температура қандай? Халық тарапынан оянған қызығушылықты «Марсианин» фильмінің премьерасымен байланыстыруға болар еді. Ол қазан айында кинотеатрлардан көрсетілсе де, бұл жолы ғалымдардың ізденісі қызығушылық тудырды. Есесіне интернеттен ақпарат іздеушілерді басқа кино туынды қызықтырды. Бұл жұлдызды соғыстар туындысының кезекті саны еді. Аталған фильмнің премьерасы Google бетіндегі 150 миллион қолданушыға маза бермеді. Соның ішінде көпшілікті толғандырған сұрақтар. Жұлдызды соғыстар фильмін рет-ретмен көрген дұрыс па? Кайло Рен дегеніміз кім? Люк Скайуокер мен Кайло Рен бір адам ба? Жұлдызды соғыстар фильміне қашан билет алуға болады? Енді Қазақстан жайлы. Біздің елдің тұрғындары да интернеттегі іздеу машинасынан қажетті ақпар тапқан. Ендеше солардың кең таралғандары жайлы толықтырып айтамыз. Ал Батырхан Шүкенов жылдың ең үздік тұлғасы атанып отыр. Жер жастанған сүйікті әншілерін қазақстандықтар осылайша ұлықтаған көрінеді.
Интернет арқылы отандастарымыз көліктерді көптеп алған екен. Одан кейін қатаржы билеттері, бустермен бір бөлмелі пәтер тұр.